Енді басқа тақырыптар жөнінде. Өскемен әуежайының авиациялық қауіпсіздікке жауапты қызметкері есірткі сатумен айналысқан. Полицейлер әуежай қызметкерін есірткі сатып жатқан жерінде қолға түсірді. Ұсталған жас жігіттің қалтасын, үйін және көлігін тінту кезінде барлығы 2 келіден астам өсімдік зат табылған. Сараптама барысында бұл зат марихуана екені белгілі болып, қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары басталып кетті. Қазіргі уақытта бұл азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Бұл азамат тергеу барысында Өскемен қаласының әуежай қауіпсіздік қызметкері болғаны анықталды. Және де ол жұмыс орнында қазір біз тексеру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.